Алматы облысында көрікті мешіттер аз емес. Қала іргесіндегі бір ғана Жамбыл ауданының өзінде 40-қа жуық құлшылық орны бар. Солардың бірі Ынтымақ ауылындағы Алла үйі. Көк күмбезі күнге шағылысқан, мұнарасы көкпен таласқан мешіт бұл. Салдырған демеушілердің көп жылдық арманы, қуанған тұрғындардың көзайымы. Біз Ынтымағы жарасқан Ынтымақ ауылы жайында және ондағы жаңадан тұрғызылған Ынтымақ мешіті жайында сөз қозғамақпыз. Осы Қазақстан бойынша 2500-нан аса мешіт тіркелген, осы мешіттерде қызмет етіп жатқан имамдардың біріміз. Міне, Алла Тағала нәсіп етіп, мынау халқымызға қызмет етуді біздерге нәсіп еткен екен. Бұл енді екінің біріне нәсіп етпейді ол нәрсе. Сол Алланың бұйрығымен мешіттерде имам болып істеп жатырмыз. Бұл мешіт дегеніміз өте киелі орын. Бұл жерге келген адам өзі қарап отырсақ, сырттан келген адамда бір кішіпейілділік пайда болады, мейірімділік пайда болады. Және де өзі қазағымыз Алла деген халық мешітке келген кезде қарап отырсақ, осы имамдарға қарап, біз осы былай істейік деп, осы қалай болады деп бізден бір ақылдасатындай келеді. Біздер әрине сол кезде шамамыз келгенше ең бірінші Құранды алдыға қойып, одан кейін пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассаламның сүннетімен жол көрсетіп береміз. Мешіт имамы. Ынтымақ мешітінің имамы Асқарбек есімді кісі. Құлшылық үйінде өзге имам қарастырылмаған. Бас имам да өзі, көмекші де өзі. Асқарбек бауырымыз бұдан бұрында осы өңірдегі бірнеше мешітте имам қызметін атқарған. Шариғи ілімге қанық дін қызметкері өзінің саналық ғұмырын тек қана Алла үйіне қызмет ету жолында өткізген. Енді қазіргі кезде мешіттеріміз белгілі, мешітіміз халыққа қызмет етеді. Яғни тек қана біз көпшілігіміз ойлағандай мешітке тек қана барып намаз оқимыз. Бұл жерде ең бірінші дүниеге шіретіп бала дүниеге келсе, осы Ынтымақ ауылында кішкентай ауыл, бәріміз бір-бірімізді естіп отырамыз. Бірінші барып азан шақырып ат қоямыз. Бұл да шариғи мәселелерге жатады. Одан кейін жастарымыз үйленсе, осы мешітке келіп некелерін қидыртып жатады. Бес уақыт намаз. Одан кейін жастарымыз да мектеп қасымызда осы жерде 20-ға тарта бала сауат ашып жатыр. Мешіттің жалпы қызметі осы. Мешіт мекені. Ынтымақ мешіті Алматы облысы Жамбыл ауданына қарасты Ынтымақ ауылында орналасқан. Ауылдың орталығындағы мінәжат орны ыңғайлы жерде тұр. Ол Ынтымақ ауылдық орта мектебіне, пошта торабына және ауыл мәдениет үйіне жақын маңнан орын тепкен. Енді бізге осы Ынтымақ ауылына Алла қуант берекесін беріп, міне бір қуанышты сүйінші хабар болып, былтыр октябрь айында осындай ауылымызға мешіт ашылып, Сәбит деген бауырымыз осы мешітке атсалысып, басынан аяғына дейін бітіріп, соңғы кілеміне дейін төсеп, бізді кіргізіп, намаз оқытып, осындай қуанышқа бөленіп жатырмыз. Басқа ауылдың бәрінде мешіт болған, ең мешіт жоқ біздің осы Ынтымақ пен Қайназар қалған. Осы екі ауылда енді қазір мешіт бар, Құдайға шүкір. Мына Асқат деген имамымыз бар. Оған да Құдайға шүкір қуанып жатырмыз. Ол имам да ойдағыдай сондай жақсы түсінігі мол. Мына қазір рахаттанып қалдық. Өзіміздің ауылда мешіт бар. Такси іздемейміз. Жаяу ақырыға келеміз де жұмаға мына намазымызды оқып, Алла қабыл етсін, құлшылығымызды жасаймыз иншаалла. Мешіт тарихы. Ынтымақ ауылының құрылғанына 90 жылдай уақыт болған. Алғашында үш көшенің бойына қоныстанған тұрғындар қазіргі кезде толыққанды елді мекенге айналды. Бастапқыда жамағат құлшылықтарын көрші ауылдарға барып өтеп жүрген. Бұл ауыл Ынтымақ ауылы 25-ші жылдары салынып, 12-ші жылдары құралған, 25-ші елді елған. Бұл жерде көшенің кескен, 30-30 деген кісі кескен жарықтықтар ол кісілерді. Сол кісілердің үстінде мына жерде Данапия деген ақсақалымыз, атамыз болған, әкеміз болған.
соғысын өшірге жығарып, ауыл ынтымағы болсын деп, ауылымыздың атын ынтымақ қойды. Ынтымақ ауылында қазіргі кезде бәрде жеткілікті, өйткені бұрынғыдай емес, қазіргі заманда ауылымызда газ бар, су бар, светіміз де, жолымыз да жаман емес. О, бізге 1-2 жыл болды, медпункт салынды, поштамызда бар, мектебімізде бар, балдар да өте жақсы оқып шығып жатқан, білімді, сауатты балдар шығып жатыр. Осы ауылдан шыққан Сәбит есімді кәсіпкер өзі туған өлкесіне мешіт қажет екенін бұрыннан білетін. Алла үйінің іргетасын қалау үшін ол ауылдың орталығынан жер телімін іздей бастапты. Құтыз есімді шешен кісі, мен де сауаптан құрғалмайын деп, өзіне тиесілі жер телімін мешіт құрылысына ұсынған екен. Жерді сатып алғаннан кейін Сәбит бауырымыз өзі алып кеп, адамдарын архитектурасымен өлшеп, барлығын сол заманауи қазіргі заманға сай қылып мешітімізді құбылаға қаратып өлшеп салып бастады. 5 айдың ішінде осы мешітті бітірді. Сәт мешітіне барып, атпен барып, жаяу барып, сойыл ешекпен барып, бала кездеріміз сойқа барып, аталарымызбен бірге оқып, осы көшеде көше ойнап, тарауық оқып, әр үйге малын сойғызып, тарауық оқу шек, енді айналайын, Құдайдан айналайын, ел жұртынан айналайын, мешіт таптып, енді мешітімізге тарауық оқуға заманымызды жеткізді. Келешекте балаларымызға рахмет, жастарымызға көп рахмет, ауылымыздың жігіттеріне рахмет, чалдарымыз қалған чалдарымызға Құдай қуат берсін, бәле жәлесінен сақтасын, жамағаттың осы тілегі қабыл болсын. Ашылғанына 1 жылда болмаған жаңа мешітті Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына тіркеу қажет болды. Ел ағалары ақылдаса келе, Алла үйін өзі орналасқан ауылдың атауымен, яғни ынтымақ деп атады. Ауылдың атауы ынтымақ ауылы. Ынтымағы жарасқан, атына заты сай, негізі бұл ауыл өте ынтымақты ауыл. Үлкенімен кішісі бар, басқа ұлттың да адамдары бар, бәріміз ынтымағымыз жарасқан, және біздің мешітіміздің аты да ынтымақ. Олай дейтініміз, қарап отырсақ, ауылдың аты да ынтымақ, ынтымаққа да шақырамыз өзіміз, мешіттің де аты ынтымақ. Ал енді ең басында біз мешітке қандай атау беріледі деген кезде, осы жерде ақсақалдар алқасымен ақылдаса келе, осы ынтымақтастық болсын, және де ауылымыздың аты да ынтымақ деп, мешітіміздің аты осылай ынтымақ аталды иншалла. Имамымыз Асқат өте тамаша имам, уақытында 5 уақыт азан шақырып тұрады намазға. Сол үгіттеп, келген келмегендерге шақырып, кел деп жатыр, имамымыз жақсы. Оған қоятығын ешқандай біздің не жоқ, кінә жоқ. Сол өзі жас, өзі түсінігі мол, алхамдулилла, біз оған қуанып жатырмыз. Мешіт сәулеті. Мешіттің іші жарық, қос қапталдағы кең терезелерден де, күмбез астындағы тор көздерінен де мешіт ішіне күннің жарығы түседі. Күмбез демекші, оның астына ілінген үлкен аспалы шам мешіттің төбесіне ерекше көрік беріп тұр. Имам тұрып намаз оқитын михраб қабырғасы Алла және Мұхаммед деген жазулармен безендірілген. Оң жақ бұрышқа қойылған мінбер 5 баспалдақтан тұрады. Әр терезенің алдына қош иіс беріп тұратын табиғи гүлдер отырғызылған. Мешітіміз жалпы еденнен жылыйды. Мына өздеріңіз көріп отырсыздар, жайнамазымызда, кілемімізде жалпы жайнамаз арналған кілем, жайнамаз кілем. Жаңа айтып өттік, сыйымдылығы 200 адам сияды. Әйелдерге арналған бөлік бөлме бар. Дәретханамыз да бәрі ыңғайлы, міне 5 уақыт намаздың да. Ал енді жалпы мешітіміз өте жарық, өте жылы, қыстай ешқандай қиналған жоқпыз. Мешіт ауласында жер телімінің бұрынғы иесінен қалған жасыл дарақ бар. Өз қолымен отырғызған емен ағашы көненің көзі болып қалсыншы деп өтініпті. Мешіттің орны өз жердегі Құтыз деген бауырымыз, шешен ағамыздың жер учаскесі болатын, сол жердің Сәбит бауырымыз өзі сатып алып, бізге ауылға осындай мешіт салып берді, оған Алла риза болсын. Қазір мешітіміз тура ынтымақтың орталығында, мектепке қарама-қарсы, клубқа көрші,
пошта бәрінің ортасында орналасқан мешіттің көлемі 220 квадрат болады ау деймін, шамасы сондай деп айтқан болатын. Ну дегенмен біздің ауылымызға лайық жеткілікті кең мешіт болды. Ауылымызда барлық ел қуанышты осындай мешіт ашылғанына, бәрі ұйымшыл, қазір жастарымыз да келіп, үлкеніміз, кішіміз бәрі де жұма намазы оқимыз, кешке қарай балдар келіп сабақ алады, дүйсенбі күндері уағыз болып жатады. Берекелі мешіт болды. Мешіт жамағаты. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ар-рахманир рахим. Малик яумиддин. Ияка на'буду ва ияка настаин. Ихдинас-сиратал мустақим. Ынтымақ мешітінің жамағаты бірлік пен татулықтың жарқын үлгісін көрсетіп келеді. Көп ұлтты ауыл тұрғындары өзге дін өкілдерінің де ұстанымдарын құрметтейді. Намазды сап құрып, бір имамның соңынан оқитын жамағат жаңа мешіттегі құлшылықтарын жаңа құлшыныспен атқарып жүр. Отбасы төмен, жағдайлары нашарларға көмегіміз келгенше, шамамыз келгенше көмегімізді беріп тұрамыз. Оғыстердің де беріп жатқан алғыстары бар. Жалпы біздің мешітіміз байлар зекетін береді, кедейлерге осы мешіттен зекет тарқатылады. Мына осы жерде біз бір-бірімізді танимыз. Жалпы негізі бұл жерде бөтен адам жоқ, бәрі бір-бірімен таниды, басқа ұлттардікі де бар, барлығы қандай бір жағдай болсын, осы мешітке келіп ақылдасады. Ол жалпы тек қана жаңағы ас құдай тамақ емес, той томалақ болсын, басқа болсын, мешітке келіп осы мешітте өзіміз ақсақалдар алқасы бар, имамымыз бар, бәріміз ақылдасып шешеміз, сол шешімге тоқталады. Шешен түрік, басқа да ұлт өкілдері бар, бәрі де осы жұмаға осы жерге жиналамыз, ауыз біршілікті. Үлкен ақсақалдарымыз бар, жастарымыз да, орта буын бәрі де мешіт ашылғалы қуанышты, бәрі де қалмай келеді жұма сайын. Басқа кездерде жағдай балдар оқиды, уағыз болады. Енді өздеріңіз көріп отырсыздар, мешіт міне ашылғанына 6-7 ай ғана болды. Мешітіміз соңғы үлгіде салынған жаңа мешіт. Мешітіміз алхамдулла күніге, күннен күнге бір адамнан болса да көбейіп, міне 7 айдың ішінде қазір алхамдулла Алла бұйыртса ораза айтқа дейін адам сыймай қалайын деп тұр. Жастарымыз иншалла жақсы, ниеттері жақсы, мешітіміз соңғы үлгіде салынған жақсы мешіт. Біз барған жұма күні ынтымақ мешітінің жамағаты отан отбасынан басталады деген тақырыпта уағыз насихат тыңдады. Бас имам өзінің уағызын діни басқарма тарапынан бекітілген таңдаулы жұма уағыздары кітабынан алынған мәліметтер бойынша айтып берді. Отан ата-бабасының мекені, әулетінің терең тамыр жайған киелі өлкесі. Әркім үшін отаны оттан ыстық. Имам Ғазали: адам баласы туып өскен жері елсіз шөл дала болса да, оған бауыр басады. Отанды сүйу адамның болмысында бар сезім. Адам туып өскен жерінде жаны жай табады. Алыс кетсе сағынып, жау шапса қорғауға, сынаса ашулануға дайын тұрады дейді. Туған жері сүйу жаратқанның адам болмысына берген қасиеті. Тек тексіз әрі қасиетсіз бейбақ қана туған жеріне опасыздық келтіреді. Ынтымақ мешіті ашылған күннен бастап шариғи ілімнің орталығына айналды. Жас демей, кәрі демей ауыл тұрғындары апта сайын мешітке келіп, имамнан түрлі тақырыпта тәлім алады. Әрине, дін дәрістеріне ден қойған жастар болашағымыздан үлкен үміт күттіреді. Еліміздегі имани ахуал кейінгі ұрпақтың қолында десек, жас жеткіншектеріміздің мешітке тартылуы көңілімізге қуаныш ұялатты. Алла баршамызды жүрегі мешітке байланған пенделерінің қатарынан етсін деп тілейміз.